Сәлеметсіздерме достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Әлеуметтік қызметкерлердің жалақысы артады. Елімізде әлеуметтік қызметкерлердің мәртебесі көтеріліп, жалақы артады. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Елбор Оспанов мәліметтеді деп хабарлайды Түркістан.кз. Әлеуметтік қызметкерлердің мәртебесін нақтылап, жалақысын арттыру күн тәртібіндегі мәселе. Қазір бізде халықты әлеуметтік қорғау бойынша 5 топ жұмыс істеп жатыр. Соның бірі әлеуметтік қорғаудың жағдайын қарастырады. Ол жерде мәртебе беру және жалақы арттыру, сол сияқты әлеуметтік қызметкерлердің біліктігін көтеру қамтылады. Сонымен қатар олардың міндетіне кірмейтін функцияларды алып тастау мәселесі де тұр, деді Оспанов. Оның айтуынша әлеуметтік қызметкерлердің мәртебесін белгілеу және жалақысын өсіру бойынша жұмыстар 2023 жылдың 1-90-ында жарияланады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.